Ya bir gün demalgan katılışlardan köngül giyim nanday buladı. Abulay bugün erekşemez. Ya ödetkende kurmetli körermen biz beysen bugünü bağdarlamanı жаңа tanıştıqpen ayaqtagan yedik, tipti şımıldık ta aşılgan joq. Demek ödetkendey senbilik efirdi sol tanıştıqpen jalğastıramız. Ortada eserinizge sala keteyin, ortada Жанғали және Жанғалиға үміткер болып келген Айжан Ару бүгін студиямыздың төрінде отыр. Айжан бейсенбілік эфирде біраз ақпараттармен бөлісе кеткен еді. Баласы бар, ажырасқан. Солай ғой, Айжан? Жоқ, бала жоқ. Бала жоқ, кешіріңіз. Енді ұмытыңқырап қалыппын. Бірақ ажырасқан, тағдырлас және Жанғалиды жаңағы мінезіне, сырт келбетіне барлығын бірге қосқан кезде қатты ұнағаннан кейін танысып келіп отырмын деді. Ал Жанғали ары қарай жалғасты. Шынымды айтсам, сол күні эфирден шыққан екен, ой, маза бермеді, кім екен? Может, Инстаграмнан желісінен бір жасық қалатын шығар деп күттім негізі. Ешқандай хаттама да келген жоқ, ештеңе де келген жоқ. Содан кейін барып, ой-ой деп барып сығаладың YouTube-ға барасыз. Кім екен? Болды. Болды. Мойындау керек, біз соны біліп, Айжанды сол күні жаңағы маскамен шығартқанбыз. Сол тосын сый болды ол да. Кіріп қойсам маска, ой, көре алмадым ау деп әттегенай болды. Бірақ осы күнді күттім негізі. Осы күнді күттім. Ертерек бір күн тезірек өтіп кетсе екен, кім екен, өзімде көргім келді шынымды айтайын. Солай ма? Енді қалай, соңғы кездері ашуланып жүрсің, ашу ызаның бәрі тарқады ма, қалпыңа келдің бе? Сәл қалды. Сәл қалды? Әлі тарқаған жоқ па? Сен де бір қиын адам екенсің бар ғой. Ана Шахир мырза мен андай, бәрін саралап, өзіме нықта бір жауабым болу керек та, мынау мынандай болу керек деп, сол жаққа қарай өзгертетін әр нәрсені. Может, өзімнің қателіктерімді табуым керек ішінен. Оны іздеп атсаң айттық қой, айдын-айдын. Баланың қасында табыл, анда-санда барып көріс, жаңағы салынған үйдің кілтің дегенменен табыста. Ол табысталынады. Мен алдында қатты ашуға беріліп, жаңағы ашу үстінде болдым мен негізі. Жанғали бар ғой, негізі сені біз танимыз ғой өмірде. Сен өте жақсы жігітсің. Сенің негізі жүрегің өте жұмсақ жігітсің, білеміз. Бірақ ашуланып кеткен кезде мүлдем Жанғали емес сияқты болады. Бар ғой, негізі мен саған бір кеңесім, сен бір медициналық сараптамадан өтесің, мысалға еткені болады ғой. Адамның денсаулығында гормоны деген дүние болады. Солардың барлығы шатысып кеткен кезде адам тез сондай ашуланшақ. Иә, мүмкін магний жетіспейтін шығар. Рас ол. Бір анализдерді тапсырып, кәдімгідей сол жағын реттесең, өйткені бұл өмірде саған кедергі болуы мүмкін. Өйткені сенде әлі ара қатынас болады. Мүмкін Айжан мен, иә, ертең үйлі боласың қайтадан. Сол кезде қит етсе былай ашуланып кете берсең қиын болады. Өйткені ол мүлдем ештеңеге бір үндемей, сенің неге көне беретін қызды табу ол өте қиын мысалға, е? Сондықтан сен барып тексеріл. Дәл осы жерде биоактивтік қосымшаның керемет жарнамасы өтетін еді, бірақ жарнама бермеген өздеріңізден көріңіз. Сол себепті біз Aviasales KZ дейміз. Негізі, бұл не характер менде негізі кішкентай кезімнен негізі. Кішкентай кезімнен деп сен солай ойлайсың негізі. Бірақ біздің тұрып жатқан жерімізде йод жетіспеушілігі бар көп адамдарда. Сол йод жетіспегеннен кейін адам өтте қатты ашуланшақ болуы мүмкін. Магний жетіспегеннен кейін. Ол жай ғана кеңесім барып тексеріп, өйткені өзің таптамаша жігітсің, ашуланған кезде танымай қаламыз. Ал йод жетсін десеңіз, онда Aviasales KZ'ден билет алып, йоды толып тұрған теңіз жағалауына арзан бағада ұшып келуге мүмкіншілік бар. Ол негізі оңаша қалған кезде мен негізі бүйтіп күлімсіреп жүрмеймін, ой жеп қояды мен. Әр нәрсені ойлаймын, жаңа уайымшылмын қатты. Ал ой жемеу үшін демалу керек. Aviasales KZ. Тоқтамайды деп жоқ, керім қайта-қайта. Сөйтіп жарайды енді. Айжан, сіз негізі Жанғалидің бұлай сырт келбетін мінезін біліп қана келдіңіз бе? Жоқ әлде Жанғалидің жаңағы плюс-минус бүкіл басынан өткен тағдырын, соңғы талқыланған дүниелерді білесіз ғой, е? Иә, білем. Білетін болсаңыз, өзіңіз, мысалы, бейтарап адам ретінде қандай кеңес берер едіңіз? Жанғали егер сізге бір пікір сұрайын деп келсе, міне, осындай жағдай, жаңағы бетіме басқандықтан жетілмегенімді ашуланып ажырасып кеттім. Сол себепті жаңағы бұрынғы қайын жұртыма қатты өкпем қалды, баланы да ерегесіп көрмей жүрмін деген сияқты дүниелерді сипаттады ғой өткен жолы. Қандай кеңес берер едіңіз? Әйел ретінде, адам ретінде? Сабырға салу керек шығар. Birinci sabırga salu, sosun. Ötken ömründe ne kalay bolğanı men naқты bilmeyim ғой, сол себепті өзі шешу керек сияқты бәрін. Өзі шешеді ғой, бірақ қалай шешсе дұрыс болар. Сіздің пікіріңізді сұрасам. Мысалы қараңыз, факт мынандай. Үйленген ажырасқан жобасы жасы 7-ге толып қалатын, қазір 6-да ғой дейім, баласы бар. 23-ші маусым күні дүниеге келген. Июнь. 23-ші. Білем. Білесің ба? Ötken yol bilmedin. Aa, son gün barıp zertledin mi? Yok, ben oylau şamada bolğan joqmyn. Şake, şın oylaytın şamada bolğan joqmyn. Bira odan keyin barıp, özüme kelgenden keyin men yağıp, esim şığıp otur, 23-июнь ödip. Sondan keyin barıp esime düştü. Onun üstüne janağı endi sol jağdaydan keyin bizge de talay-talay akparatlar kelip jatır goi endi. Senin burıngı jarın turmuşqa şıqqan eken. Hazır kadimgi turmuşqa şıqqan otbasılı. Және балаң күні бүгінгі дейін жаңағы әкесіңіз дейді деп жазып жатыр. Және бұнандай сұрақ қояды екен. Өзі жасы 6-да болса да өте сондай алғыр бала, ақылы тез жетілген бала, және жаңағы әжесінен не анасынан сұрайды екен. Мені әкем тастап кетті ме, шын мәнінде бір рет келмеді ғой. Бұндай жағдайда қандай кеңес беретін едіңіз? Бұрынғы жары үйленіп кеткен болса, алимент төлеу керек шығар. Алимент төлеу керек, бірақ баламен кездесіп көрісіп тұру керек пе, жоқ па? Көрісу керек. Көрісу керек. Айжанның өзі соны, мысалы, меңзеп отыр ғой, оның үстіне кеше, мысалы, білмеймін, саған ол хаттар жіберді ме, жоқ па, жаңағы көршілер, туған туысқандар, сөйтіп, жаңағы сол отбасын танитын адамдар, ешкімді кінәламаймын, бірақ деген мен көзіммен көргенімді айтып жатырмын, балас дейді, жаңғарайды деп жазғаннан кейін, саған да келген шығар бұндай хаттар? Жоқ, мен келген жоқ. Келген жоқ па? Жоқ. Келмесе, міне, менің парызым соны жеткізу. Сөйтеді дейді. Бірақ жаңағы жағдай жаман емес, баланың кәдімгі бір баладай бақытты балалық шағын кешіп жүр. Бірақ дегенменен әкесінің басқа екеніне және әкесінің неге келмей жүргені жайлы баланың 6 жасар баланың көкейінде бір сұрағы бар. Ол нәрсені енді алдағы уақытта шешіледі шақ келміз ау. Дәл осы сәтте бәрі жақсы болып кетеді, мен ертең құшағым жеп жүгіріп бара салам деп айта алмаймын, өйткені дайындалып жатырмын мен ол қадамға қазір. Дайындалып жатырмын. Ол күннің ауылы алыс емес негіз. Дұрыстап тезірек дайындал енді, не болса да көз қорқақ қол батыр дейді ғой. Айжан, мынандай жағдайды сұрайыншы, мысалы, сіз ертең бәрі жақсы болса, шымылдық ашылғаннан кейін отбасын құрып, үбірлі-шүбірлі, кәдімгі керемет бір жаңағы отбасылардың бірі болып өмірді бастағаннан кейін. Сіз Жанғали, мысалы, баласын анда-санда қолыма алып тұрам, оқуын төлейім, тойын жасап берем, жаңағы көлік алып берем деген сияқты дүниелерге ынталанса, қарсы болмайсыз ба? Жоқ, қарсы болмаймын. Мүлдем қарсы болмайсыз? Мүлдем. Өйткені ол Жанғалидың тұқымы, ол кәдімгі тұқымына өзінің жаңағы міндеттерін орындау керек деп есептейсіз. Және балам жаңағы той жасап үйренейін деп жатыр деген кезде толығымен біздің отбасылық бюджеттен көтереміз десе. Әрине. Әрине дейді, мұндай қызды қалай құрметтемейсің, а Жанғали? Әрине. Дұрыстап сұрақ қой онда. Ал, баршаңызға қайырлы күн. Айжан, қош келдіңіз. Мен жаңа сұрақ қойғым келгенде, мысалы, Жанғалимен барлығы жақсы болып жатса, және де Жанғали қазір баласына үй салып жатыр да, сол үйді баласына берсе, сіз мысалы айтпайсыз ба, өзіміздің де балдарымыз толады, соларға сақтап қояйық деген сияқты. Және де шақырымызда сіздің сұрағыңызды толықтыра кетсем, Жанғали мысалы сол бірінші баласынан чувство виныны сезініп, өз сізбен бірге болған балдардан көбірек внимание уделять етіп, көбірек ақша беріп жатса, сіз сол кезде қызғанып қалатын сияқтысыз. Қазір айтып отырсыз, бірақ та сол момент болған кезде сіз қарсы болатын сияқтысыз менің ойымша. Момент сәт чувство вины кінәлі сезімі уделять етіп көңіл бөлу. Рахмет Шахмадзе. Қарсы болмаймын негізі. Әр ата-ана өзінің баласын толығымен барлық жағынан қамтамасыз ету керек қой. Айжан, саламатсыз ба, қош келдіңіз. Негізі барлығы жұп болып, жақсы болып отсақ, Алла нәсіп етсе. Жанғалиді бар баласымен көрсуге өзіңіз не істейтмедіңіз, ынталататыныз бен, апарып бірге. Поддержка беріп қасына. Молодец. Демеу, поддержка демеу. Қайырлы күн баршаларыңызға. Менде үміткерге Салмас Байжан ханым, сізге сұрағым бар еді. Сіз сенбі күні, бейсенбі күні айтқан болатын, сіз Жанғали мені көрсе өте қатты таңғалатын болады депші. Сол маған қызық болып тұр. Менің ойымша сіз Жанғалидің өткен өмірінде болған қыз ба деп деші. Бұрынғы жүрген қызыма, либо танысыма деп ойлап отырмын да мен шымылдықтың әр жағында. Бұрынғы әйелі де, бірақ тұрмыста деп айттыңыздар ғой сіздер. Тұрмыста болған, ажырасып кеткен. Бәлкім мен шатастыру үшін тұрмыста деген. Ол да мүмкін бір таңғалат дегенде әлі маған интрига болып отыр ғой. Шақмырза, Айжанға сұрағым бар еді. Саламат. Осы сіз бәріне қазір көнуатсыз да, бәрінше өзіңіз жағымпаздануатсыз ба білмеймін, бірақ бәріне көнуатсыз да, ертең ойыңыз өзгермей ма жалпы? Жағымпазданып жатқан жоқпын, өйткені әркімнің басында әртүрлі тағдыр болады ғой. Мен де Ақнұрдың сөзін ұқсас сұрақ бар еді, мен миымда жаңа айтып отырсың Жанғали. Миыңда болса сұра. Иә. Іздедім дедің ғой, YouTube-тан қарадым. Жалпы сенде мынандай сұрақ айттың да, кім келді екен деген қызық болды. Ал жалпы не үшін келді деген сұрақ миыңда туындамады ма? Алимент төлету үшін десең. Енді болады ғой, өткен өмірден ба деген сияқты. Шынымен де осы күнге дейін таңғалатындай қандай жағдайлар болуы мүмкін? Мен негізі болған нәрселердің бәрін білемін. Бірақ ондай бір қатты бір дүние болған жоқ негізі. Елестетші сенің мысалы алғашқы махаббатың есіңде ме? Алғашқы махаббатым есімде. Ол кезде мен қашан болды? 5-ші сынып оқушысың. 5-ші сынып оқушысың. Ал кеттік. Алғашқы махаббатың 5-ші сыныпта. 5-ші сынып оқушысымын. Ол қыз 6 оқитын. Мені бір гал шығар орыс. Кішкентай кезінен жасы үлкен қыздарға көз салады дейсің. Сөйтіп хат жазатын. Ол кезде жаңағыдай SMS хаттама жолдау деген жоқ. Ол кезде хат жазамыз. Хат жазамыз, жаңағы доскаға жазып кетеміз классына кіріп. Сосын жаңағы қасындағы отыратын қызбен дос болуым керек, сол хатты беріп жіберу үшін. Ол хатты жыртып тастайды көзіңше, ой, сонда бір нелер болатын. Бірақ мен азанда оқимын, ол қыз түстен кейін оқиды. Ой, бұл. Сонымен күтем. Ол кезде плеер бар, қиял әлемінде өмір сүріп жатырмын. Руки вверх, ол кезде хит болып жатыр. Артында жүрем. Яғни қызды үйіне дейін шығарып салам. Артында жүрем, ол алдында кетіп баратады. Үйіне дейін кіріп кетеді, қарап тұрам, тамсанам. Даже қолынан ұстау деген біз үшін кәдімгі бөлек әлем болады. Енді 5-ші сыныпта шынымен де. Сөйтіп армандап кәдімгі стихи жазып. Қазіргілер 5-ші сыныпта қол ұстасады. А, сөйте ме? Сонымен қазір ол қыз тұрмыста. Тұрмыста ма? ақш-та тұрады. ақш-та тұрады. Онда екінші махаббатың кеттік деп бұдай. Сол кез үшінші махаббатың деп. Шынымен де, сенің өміріңде бұрын сонды жаңағы орын алған бір жаңағы таныстықты жаңғырту үшін келуі мүмкін. Жоқ әлде басқа бір дүниемен таңғалдыруы мүмкін. Бәлкім, мынандай бір дүниелер болды ма? Қысқа уақыттық таныстық дейміз бе? Мысалы, балалық жаңағы мектеп кезінде бәріміз лагерге баратынбыз. Немесе, мысалы, жарыстар кезінде басқа қалаға барамыз. Сол кезде, мысалы, бір-біріңді ұнатып қаласыңдар да, сонген қайттан үйге қайту керек болады. Сонген жаңағы хат алмасу, анау-мынау, сонген өмірдің өзі жаңағы екеуінді екі бөлек қылып тастайды да, бірақ сол бір айтылмаған сезім ортада қалғаннан кейін соны жаңғырту үшін келген шығар. Ондай жағдайлар болды ма? Ондай жағдайлар бірнеше рет болған, бірақ есімде жоқ. Ой, ұмытып қалдым ба не? Ол нәрсені ұмытып қалдым енді. Енді 90% уақытын ашулануға бөліп жүрсе, әрине ұмытып қалады. Мимолетті нәрселер ғой, көбісін есте сақтай бермейсің ондай. Шын, кәдімгі шынайы ғашық болған қыздарды мен білемін. Есімде олар. Бірақ дегенменен Айжан шынымен де шымылдық ашылса Жанғали таңғалады деген сөзді айтқан еді. Неге үйтіп айтқанын енді білмеймін. Сұрағым да келіп тұрған жоқ. Қазір өйткені шымылдық ашылғаннан кейін көргім келіп тұр. Енді бұл жерде біз енді бағдарламаны жасағаннан кейін мейлінше көрерменге қызық болсын деп тырысамыз ғой. Шымылдық ашылу сәтін күтсін, содан кейін соның түсініктемесін айтып берсе, қандай күшті болады деп. Ақнұр сияқты қатысушылар оған қарсы жұмыс істейді әрине. Бүкіл интриганы өлтіруге тырысып. Бірақ біз дегенмен интриганы соңына дейін сақтауға тырысамыз. Шымылдық әлі де жабық. Өзіңнің ішінде бір көкейіңде сұрақ бар ма? Немен таңғалдыруға келіп отырмыз? Соң, көп ойландым Шахкер мырза, мен сол эфирден кейін де шығып, бүкіл арада не болды, не ұмытылып қалды? Бәлкім бір көңілін қалдырып қойдым ба біреудің? Кім біледі? Сұрақ қойып жатыр. Ал Жаннұр. Жанғали, сен 5-ші маусымда бір есімде қатты жоқ, но бірақ бір Айдана ма, бір Айжан ба, бір қызға сөз салып... Айдана ғой деймін, сөз салып едің де болуға. Сол кезде жоқ деп жауап берген еді. Жалпы сол қызбен сізде байланыс бар ма? жоқ деп жауап берген едіміз. Я деп жауап берген. Соғыз деп ойлайсың ба қазір осы қыз? Я, Жанғалидың қатты бір көңілі ауған қыз болған, я, Айдана деген. Бәлкім ол да мүмкін, бірақ дауысы ұқсамайды дейді. Шынымен де Айдана болып, Айжан деп өзін таныстырып тұрған болса, шынымен де шымылдықты ашқаннан кейін Айдананы көрсең. Дауысы ұқсамайды дейсің, масканың ар жағынан дауысы басқаша шығады ғой, содан кейін танымай. Негіз өмірде бәрі мүмкін ғой, бірақ Айдана болатын болса енді ол кезде дайын емес едім, ол кезде бала едім. Қазір ойландым, сол сезім әлі де ұмытылған жоқ менде. Соның екінші мүмкіншілігіміз бар ма деп келесің. Сұрақтарым көп болушы еді. Мысалы, негізі қойылмай қалған сұрақтар өте көп болды. Неге жоқ болып кеттің дегенден басайсың ба? Жоқ. Одан кейін барып жаңағы үйдегілердің қарсы емес болған, просто өзінің шешімі болған бір ақпараттар кеп қалды маған. Бір жасырын бір нәрселер болды негіз ол жерде. Мен білмейтін. Сол ақпараттар рас па, жоқ па? Сұрайтын едім, неге олай болды? Дияр бүгін белсенді бір сұрақ қойып үлгерсінші, жақын арада той болса, кәдімгі сұрақ қоя алмай қалады. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Мен Айжан ханымға сұрақ қойғым келіп отыр. Алдындағы бағдарламадан бері Жанғалидың бүкіл ығына жығылып отырсыз ғой. Барлық талаптарына сай кеп. Енді өзіңіздің талаптарыңыз бар ма Жанғалиға? Сенімімді ақтаса екен деймін. Естесе дейдің? Жоқ, тұра тұрыңыз, сенімді ақтаса деймін дейсіз, бірақ ол бір жалпылама бір ұғым ғой, сенімді ақтау үшін не істеу керек? Нақты-нақты. Қандай сенім? Неге сенесіз сіз? Сеніміңіз қандай, оны қалай ақтауға болады? Осы жобадан отбасы болып шықсақ деген мақсатпен келгеніміз. Мақсатпен келдіңіз, дұрыс. Ал енді сол үйлену үшін бір талаптар болу керек қой. Жоқ әлде талабыңыз мені осы жобадан жаңағы жұп болып шығайық деген жаңағы сеніміңіз бе? Қандай? Талаптарым бар. Мені сыйласа, түсінсе. Ашуланбаса, мысалы. Ашуланбайды. Деп Айжан өзіне өте қатты сенімді, е? Соны түсінбей отырмын мен. Мен осы кейді таңғалам, ондай сенімділіктің негізін қайдан аласыздар? Қайда таратады мен жалайын? Бір, шыны керек бір түс көріп атқан сияқты, негізі бар ғой. Осы нәрсе бір түсімде болып атқан сияқты да. Барлық жаңағы не болса да түсінікпен қарап, қазір көніп сұрақтарға жауап беріп жатыр да. Бірақ шынайы өмірде бұндай нәрселің бәрі бір өзіңде күмән жоқ па қазір бәріне иә-иә деп, содан кейін жаңағы мынандай ұғым болады ғой көбінесе. Әуелі үйленіп алсын, содан кейін шешеді ғой. Бірінші балалы болып алайық, содан кейін көреміз ғой, оны қалай асырау керек. Жоқ, ондай нәрсе қате негіз. Ондай нәрсе қате менің ойымша. Осы бастан негізі мәмілеге келіп, бір-бірімізді біліп, қырсарларымызды бәріне дайын болған кезде ғана үйленуге деген шешімді қабылдаған дұрыс шығар. Иә, әйтпесе жаңағы біз үйленіп алайық, содан кейін көре жатармыз деп. Өткен жол кімнің үміткері еді осында? Гүлбаршынның үміткері, сондай қағидан ұстаған. 3 айда 3 рет үйленіп. Сондықтан менің ойымша ол да қате. Дұрыстап сұрасаш, сен қазір жағу үшін айтып отырсың. Иә, Айжан негізі шындығыңды айтқаның жөн ау. Өзіңе деген қандай жаңағы мені сыйласа деп жатсың. Менің мінезім мысалға ертеңгі күні бір саяқ салдырламай тұрмайды, бір ұрыс кестер болып қалады. Сол кезде мен бір жаңағыдай ашуым көрініп жатса, оған деген көзқарасың қалай болады? Осы бастан сол нәрселерді неғыл көріп, өйткені ол нәрсе өзгеріп кетеді. Мен ертең бір басқа адам болып кетем деп айта алмаймын, өйткені қалыптасқан қалыпты жағдайым осы менің. Ұрыс керіс болады ау сол шы. Сол жайында сұрақ қойын дегем, жаңадан бері кіремей отырмын. Негізі Айжан ғой есімі. Қош келдіңіз. Мен негізі Жанғалиді зерттеп келдіңіз ғой, жалпы. Өйткені мінезі кішкене қаттылауда. Бізде де бәрімізде мінез бар, бірақ ерекше мінез бар да, жалпы біз алдында көріп қалдық. Столды мына жақта тесіп тастады ма деймін, қайта-қайта бүйтіп. Соны кішігірім біліп келдіңіз ба, ертең сондай мінезін көріп бүйтіп қалмайсыз ба деген ғой кәдімгідей. Жоқ, мен оны толықтай танимын және мен сабырлымын, сабырмен қараймын бәріне. Плюс-минус деңізші бұл. Сол қатыгездік сияқты көрініп қалды ғой. Жанғалидің агрессивтік, ол менің ойымша әкесімен біраз жыл болды араласпайсың, е? Неше жыл болды. Және де баласымен араласпағаны мүмкін әкесінен, әкесі бір қатыгездік деп ойлайды, әкесі неге менімен араласпайды деп. Мен де солай, баланың бірақ еш кінәсі жоқ қой, ол да баласымен араласпай жатыр. Әкесімен отношенияны түзетсе, одан кейін баласымен де өзінің ынтасы болатын сияқты араласуға. Солай сияқты бәрі аталады. Осы баласы біреудің проблемалары қалай күшті шешеді? Пікір айтсам болмай ма? Пікір айтсам сразу менікіне. Бәрін тізбектеп тұр, былай. Жоқ, шынымен де психологтар айтады ғой, өзінің ата-ананан бастау керек. Сұрай ма? Мәссаған. Егер де арақынасы жақсы болса, егер де біз өмірімізге благодарить будем, онда біздің де жолымыз ашылады деп айтады ғой. Керемет. Қазақтың Омар Хайямы дейді. Айжанға кішігірім сұрағым бар еді, жаңа айтып жатыр ғой, Жанғали алдында бір сөзінде айтқан негізі мен әйеліме ешқашан қолымның күшін тигізбегем деген сияқты қыпшы. Мен сол нәрсеге сәл күмәнім бар да, себебі алдында Жаңылхан екеуі кішкене сөзге келген кезінде кәдімгідей орнынан тұрып ана Жаңылханды ұрып жіберетіндей болған да. Бірақ ұрған жоқ қой. Ұрып жіберетіндей болған, бірақ одан кейін бұл студиядан шыққан кейін екінші бағдарлама бардық. Сол жерде тағы да кішкене боқтық сөздер болды оның арасында. Содан кейін мен ойлаймын да, ол ондай ашумен қызды ұрмау мүмкін емес деген сияқты. Сол Айжан ханымға сұрақ қойын деп едім, егер де кейін болашақта барлығы жақсы болып жататын болса, таяқтың астында жүруге қалай қарайсыздар? Керемет. Таяқтың астында ондай нәрсе болмайды. Жоқ, жаңа Айжан айтып отыр да, мен сені танимын жалпы деп. Біз негізі мені қай уақыттан бері танисыз негізі? Қай уақыттан бері? Бүйтейікші, Жанғали, сен нақты сұрақтарды жаңағы Айжанның өзіне дұрыстап шымылдықты ашып қоясың ба? Сөйтейікші, шымылдық ашылсын, шықеттік. Шешуге бола ма негізі? Шешуге бола ма жоқ па, оны қазір жарнамадан кейін көреміз. Алыстамаңыздар! Мен танысып отыр, жарнамаға дейін шымылдық ашылды, бірақ бетперде ашылған жоқ әлі. Жанғали, жобалап бір танып отқан жоқсың ба? Жоқ, жобалапты. Тесіліп қарап отсың. Е, жаңа ғана Айжан неге бетперде киіп отыр деген тақырыпта мына жерде кәдімгі қатысушыларымыз бір-бірін жек қоя жаздады. Әсіресе Дияр, Мейірбек, назар аудар, мен Мейірбектен кейінгі екінші идеал болам дейді. Жо, Шақмырза, мен және еділді ұрам дейді. Жо, Дияр, осы жерде екі сөйлейтін білім қалатсы, өзің сторисіне салып қойған жоқ па едің? Шақмырза, мен үшін Мейірбек идеал емес, Шақмырза идеал деп. Соны айтайын деп тұрғам, жа, осы жерде дұрыс айтпадым дейді, мен үшін идеал Мейірбек емес, неге Шақмырза? Мен еп сөзден езгере бересіңдер, бұл сүйікті жүргізшімді. Одан басқа тақырып жоқ қо бізде, менің идеалдылығым талқылайын Шақмырза, давайте. Басқа Қазақстанда, әлемде басқа тақырып жоқ, тек қана мен идеалдылығым. Жоқ, просто мен Шақмырзаның идеалы екенін мойындап кетті. Жоқ, Дияр айтамында бұл жерде нәтиже көрсетіп өтсін, баса жоқ, жаңа қуаныштымыз. Бірақ сенікі қаншалықты орынды қатысушыларға қоқанлықы көрсету. Білеміз, бұрында орган жұмыс жасағанды. Бірақ олай болмайды, ол сен тұрып кет, или сенің сөйлеме, мен бір шапалағымды жейсін деген не әңгіме ол дейтін. Сен тек ютуб қалаған кезден тілін шығарып кетсең. Менің адресіме кішкен тондарын түсіріп сөйлесін. Оны сенен сұрамаймыз, ол сөз қандай әңгімеден кейін айтылды? Жоқ, мына жерде еділ өзімен өзі тұрып, айғал білестер өзінде. Жанылхан, негізі жігіттер өз шешетті бөледі. Мен сөйлейші, мен сұрайын, шапалағын берсін, көреміз. Қоқан-лоқы, шалбар кемейтін жігіттің бірі екен ғой, мен айтып отырмын, міне, спокойный сұрақ, провокация, мен саған личностына кеткен жоқ, мен қойып алайын, тұра тұр. Үміткер келді маскымен деп отыр, ішінің тағы маскасы бар дейді. Сол сұрақ не? Сен Жанылханға үміткер болып келген кезде, қара, үміткердің талабы Onu da söylemeyeyim ben. Немне сұрақ қойған мен сонда сөйлегім келсе тонын басып или көтеріп сөйлеймін ба не істеймін мен сонда сөйлей беремін өзім білем қалай сөйлесем де маған жарасады өзің білсең вообще онда менің адресіме вообще сөйлеме бауырым сенің адресіңмен пікір болып отыр ғой сонда сенің адресіңмен сөйлейсің ба кішкене тоныңды түсір бауырым өзім білем мен сондай мен тоным жоқ дияр өміріңде бірінші рет сөйлеген екенсің бір адам сияқты сөйлесейші адаммен бірінші рет сөйледім адам сияқты сөйлеп отырмын тоныңды түсір бұлар менің адресіме адам сияқты пікір Қайдан шыққан тіл сенің бі аяғасынан? Жамырамай. Ой, бой, дияға сөйлеуге не жоқ? Неде түсіні отқан жоқпыз? Жоға, енді кішкене тоғын түсіріп, нормалын сұраса, нормалын жауап берім ғой шақпызы? Жоқ, түсінікті, наразылық неде? Менің наразылығым ба? Еділ айғайлап көткен сол үшін ғой? Просто айғайлап сөйлетті өз бір давленесі. Мен кегеме 23 январ ғой мен бі. Ne istiyorsun al? Ne istiyorsun? Olur mu ben şapalak? Koş, koyunlar. Kuruyorsun mu? Çok yendi, yedil kaytesin onday. Provokatsağa şakırmaşı. Kamil Hanım, Şakir Mırza, spakoyni surak. Ablaymen, Kunduzmen aldığında şıkkan gezden misal aytdı ya. Elementarni surak koyup otur. Ümitker maska kiyip geldi. Maskasının içinde maska giydi. Ümitker'den yege talabı yok dedi. Ben ayttım, Canlıhan'a sen Ümitker bop kengeze senin de talabın yok boldu dedi. Boldu. Ben Ayza'da Diyar, leşiniz kep, sen şalbar kiymesin, sen Canlıhan turp ket, sen şalbar kiyip otsun, o tonu sürüp söyle. Halay söyleyemiz, özümüz bilemiz, özümüzün ömürümüz bol. Sen ajerde durs aytpadın. Ben ayttım, Ümitker keldi, maskasını kiygen, maskasının içinde maska kiydi de var. Maskının içinde maska durama, durmayma. Maskının içinde maska bar şıgar dedim ben. Şıgar, nege şıgar? Nege şıgar? Ütkeni dedim. Ütkeni Жанғалидың бүкіл талаптарына сай келіп отыр, бүкіліне я-я деп отыр дедім. Мен соны айттым болды. Енді маған неге наразылықтарымды білдіріп отырсыңдар? Неге мен сөзін бұрмауы дедім? Мен түсінігім бойынша біздің жобада жалпы үйленетіндер енді кішкене көбейіп келе жатыр ғой. Сол үйленетіндер бір үйленбейтін жаңа тұрмыс әлі үйлен алмайтын адамдарға менсінбеушілікпен қарайтын сияқтысында. Және де Дияр сенде қазір мен үйленем ғой деп сенде бізге деген менсінбеушілік бар сияқты. Тойың жақында бара жатқан сайсы тілің шығып бара жатыр. Және де бізді уже менсінбейсің сен. Бірақ ол сендерге не айтып отыр ол? Еділге айтса, еділге айтып отыр. Ал еділ де үйленейін деп отқан жұптардың қатарынан ғой. Тілі шыққан ғой кәдің бірі алдынан бері сөйлемей енді енді тіл шықпайтындай сақалымен сөйлемей ешкім жоқ бұрыннан бері тілі бар құрсын жарды ой төмендетпей ақ қойып мына жерде жоқ менсінбеушілік емес жоқ жігіттер арасындағы бір сөзге келісіп болып қалды жаңағы Диярдың неге пікірін сіздер елемейсіздер Диярдың айтқысы келгені мына жерде қыздың ешқандай да талабы жоқ лишь бы осы жігітке ұнау үшін байға тиіп алсам ол сразу ғана деп ше мысалға үйленгеннен кейін барып өздері мінездесін шығаратын талаптарын шығаратын қыздар бар жігіттер де бар Вот соны ашық түрде айтсаңызшы деп Дияр жай ғана пікір айтты. Соны сен бұрмалап жатсың. Бұрмалаған деді. Қара, Жанғалиға кірдің сайтқа. Талабын үзедің, көрдің е. Бірақ келесі менің мынандай талабым бар демейді ғой. Бір екінші таныстықтан кейін талабын көрсете жатыр. Бірінші Жоқ, менің ойымша бір талапты басында айтып кеткені дұрыс сияқты. Мысалға, осындай ұнайды. Еске бір жағдайда түсіре салайықшы, мысалы, шынымен де былай регламент бойынша, жаңа хронология бойынша жүрейікші. Дияр Жаңылханға үміткер болып келді. Бәрі керемет, бәрі керемет, бәрі керемет. Таныстық тоқтайды. Қалай тоқтайды, мен түсінбедім Жаңылхан. Енді толай осылай тоқтайды. А, жарайды. Сонымен Дияр үміткер болып келді. Дияр үміткер болып келді де, әлі ешқандай талап айтылған жоқ. Дияр үміткер болып келді. Мына жаққа бір күшті қыз келді. Есіңде ма, Дияр? Мына жаққа келді де, әп-әдемі күшті бір қыз келді. Содан кейін жаңағы ажырасқаны жайлы айтты. Содан кейін шымылдық ашылып қалып еді. Мен ажырасқан қыздар мен таныспаймын деген талап Дияр үміткер болып бітіп содан кейін қатысушы болып келіп бір жарым апта отырып үміткер келіп шымылдық ашылғаннан кейін ғана біз Диярдың бірінші талабын естідік солай емес пе солай болды ғой иә солай болды шақмырза енді бәлкім Айжанның да тағдыры содай болатын шығар қазір таныстық тоқтап қатысушы болып келіп бір жарым аптадан кейін үміткер келген кезде де бәлкім бірінші талабын айтатын шығар кім біледі Мен просто Айжан хан түсінбей отырмын да, неменеге маска киіп алған деп. Шымылдық ашылады бәрібір сол маска шешіледі ғой. Бұл бағдарламаның соңына дейін осы Жанғали екеуі вообще маскамен ғана жүреді. Жоқ, дұрыс. Ал енді бұл өте дұрыс сұрақ. Неге Айжан маскамен отыр? Заңмен проблема шықты. Түрін жасырып отқаннан емес, заңмен мәселе болғаны үшін емес. Жалпы басқа да басқа мәселелер үшін емес. Тіпті қазір ол маска шешіледі. Бұл жерде Жанғалидың эмоциясы мен реакциясы маңызды, өйткені Жанғалиға тосын сый болып келіп отырмын деді ғой. Айжан, дайынсыз ба масканы шешуге? Дайын. Ендеше 3, 2, 1. Міне, Жанғали реакция беріп отыр, бірақ қыздың түріне қарасақ бір үш көзі жоқ. Білмеймін енді. Бәрі қалыпты сияқты, бірақ Жанғали таңғалып отыр. Қанша жыл өтті? 10 жыл. Сөйлесендерші, біз енді отыра бердік, осылай бедім беттерімізге қарап. Сөйлесей, Жанғали Айжан сөйлесендерші. Енді сәл шыдай тұрсаңыздар. Уақыт кетіп атады, эфир уақыты шектеуді. Как? Әуелі Айжан емес, Балжан, е? Есімі бұғыздың Балжан, е? Неше жыл өтті сөйтсе? 10 жыл өтіп кетті ол, е? Мәссаған. 10 жыл неден кейін өтіп кетті? Жалпы... Бастан айтып түсіндіру керек шығар бұны. 10 жыл бұрын танысқанбыз. 10 жыл бұрын танысқанбыз? Иә. 10 жыл бұрын бір өте ұзақ менде ара қатынас болды. Именно сол моментте ол ара қатынас тоқтады, бірақ кішігірім іште менде жара болатын. Сөйтіп күндердің күнінде өгізе түнгі жаңағы ресторанда өлең айтатыным бар. Сол ресторанға қонақ боп келген еді Балжан негізі. Есімде болса, қасыңда сіңілің болды ғой деймін. Сол кезде мен жаңағы қасына барып, өйткені сол қызға қатты ұқсайды бұл қыз. Сөйтіп танысайықшы сізбен деп. Сөйтіп романтикалық қарым-қатынас басталып кетті. Басталып кетті. Басталып кетті. Қанша уақытқа созылды, не үшін тоқтады және Балжан не үшін келіп отыр? Ол 10 жыл бұрын танысқан екеуі, қазір дәл сол қалпындағы екеуі емес қой. Балжан үйленіп бар жасқан, Жанғалида үйленіп бар жасқан, Жанғалидың баласы бар. Не үшін келіпті сонымен? Жарнамадан кейін. Үміткердің үшін есімі Балжан және Балжан мен Жанғали үшін тосын сый болып келдім деген еді. Расымен де Жанғали үшін үлкен тосын сый болды, өйткені Балжан мен Жанғали осыдан 10 жыл бұрын танысқан екен және бір-бірін көрген кезде көздері жасқа толып кетті. Байқалды ма камерадан, байқалмады ма білмеймін, тіпті жақынан көріп отқан менің өзімнің көзім жасқа толып кетті. Түсінуім бойынша 10 жыл бұрын деген, яғни екеуің де отбасы құрмай тұрып, кәдімгідей бойдақ кездеріңде танысқан болатынсыңдар, е? Бойдақ кезімізде таныстық, е. Мен өзім барып жақындап танысып, есімін сұрап. Сонымен арада көп уақыт өткен жоқ. Бір 2-3 күннен кейін жұпты қара қатынас басылып кетті бізде. Неге тоқтады соны? Есімде болса 3 ай. Тоқтаған себебі мен ғой сол. Жас болдым, таңдау көп болды мен өзім үшін. Сөйттім да қызды бір қолайсыз жағдайға тастап кеттім мен негізі. Қандай ғой? Сезіміммен ойнап кеткендей болды мен. Түсінем. Солай болды ма, Балжан? Балжан. Иә. Сіздің тарапыңыздан естейікіз? Жауапсыз жоқ болып кетті. Яғни күндердің бір күнінде телефон тұтқасын көтермейді, кездесуге шықпайды. Жауап бермейді. Қайда екені белгісіз, жоқ. Сіз қандай күйде болдыңыз? Түсінуге тырыстым. Несін? Жас болған соң ба? Ер азамат болған соң қатты өзіме қабылдамадым, босатуға тырыстым өзімнен. Жүрек ауырды ма? Болды. Неге үйттің деген сияқты реніш болды ма? Бірақ келіп отырсыз? Келіп отырмын. Не үшін? Бағымды сынап көрейін деп. Бәлкім Arada aytılmagan dünyeler aşık kaldı. Belki bu dünyanın bir bolashagı var mıydı degen ümitmen. Ah, osınday mene jagday, hiç kanday janağı betperdenin içinde betperde yok siyaqtı. Ekeuňizdin araňyzda talqlanmagan meseleler öte köp siyaqtı. Öweli bir-birleriňizge tipti aytalatynday bir mümkinçilik tuuduruw üçin sırlaşyw kafesine jeberemizbi? Ya. Bölüşettin biraz äňgimeler bar. Eň bas äňgimeniň bası men keşirimden bastawym gerek şıgar, keşir alsa ol içindeki jara jazılarım eken. Negi sol närseden bastawym gerek şıgar. Балжан. Я түсінем, сол кезде бір жас болдым, қателік менен негізі. Кешірш, дәл солай сенің өміріңді бір күрделендіріп, үміт отын саған силап, одан кейін үн-түнсіз, хабар ошарсыз жоқ болып кеткенім үшін бірінші кешірім сұрайым. Әрине ол жараны жазуға бар ынтам салатын шығармын. Алда бәрі жақсы болып кететін шығар. Я Шақкер мырза, танысайықшы. Айтылмаған біраз нәрселер бар. Бірінші мен өзім түсіндіріп айтуым керек шығар біраз нәрселерді Балжанға. Кешірімдісіз бе? Кешіруіңіз мүмкін бе? Кешірімдімін. Онда сырласып қайтыңыз.